Всем привет! Короче, достар, бүгін мен осындай слайм алдым магазиннен. Ыдысы, короче, мынау. Осылай. Ыдысы мынау қақпан екен. Күшті. Мен осындай алдым. Но мына бір жағы полный көкпеңбек емес, кішкене не болған андай розовый қосылып осындай көк кеткен ғой. Кайф. Ну, короче, мен сендерге бір нәрсе көрсетсем, қараңдар. Ну, короче, достар, мына слаймы өте өзгеше екен слаймдардан, басқа слаймдардан. Білмеймін. Мен, короче, ютубқа көп шықпай кеттім, кешіріңдер. Ну, короче, бұлай қараңдар. Мына слайм болмай ма дальше? Мені қараңдар. Мына футболка. Бітесінде айналдырып, бітесінде бите саласың бұл. Короче, слаймды нәрсеге қойып қойдым. Қақтан? Ну, вообще қараңдар. Вообще не жоқ. Слайм жоқ. Бұны кремге де істеуге болады. Кремге мысалға лақтара саласың, жабыспайды, ештеңе қылмайды. Короче, мынау легкий не ғой, слайм ғой. Ну, бірақ мына слайм басқалардан өзгеше болғанына, мынандай өзгешеліктер де бар екен, қараңдар. Мына 3 саусақ қараңдар. Қас. 3 саусақ. 1, 2, 3. Сасын ғой кет қатыресқа. Ал басқа слайм еще үтістеген кезінде осылай қочысы болады. Тез үзіліп қалады. Мен мына слайм істейін деп тұрған жоқ, қызықсыз, короче. Сондықтан мен давай болған фери қосып, нәрсе қосып, сөйтіп слайм қылайын, кәдімгі слайм. Ну, короче, болған явно воздушный пластилин керек емес. Тамам, видео жібер. Все, короче. Всем пока. Текет кетіңдер.